Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін сіздермен 5-ші сыныптың 2-ші параграфы координаталық сәуле деген тақырыпты өтетін боламыз. Так, бастайық, иә. Алдымен сәуле дегеннің не екенін еске түсіру үшін алдымен түзудің не екенін еске түсірейік. Түзу дегеніміз қандай фигура? Егер сызғышты алып. Былай сызып жіберсек, мына екі жағын шектеме, иә, екі жағын шектеме, шектеп нүкте қоймаймыз. Осылай фигура салсақ, бұл бізде не болады? Түзу болады. Айыр мысалға қараңдар, екі нүкте белгілеп, осы екеуін былайынан қосатын болсақ, бұл не болады? Түзу емес, кесінді болады. Кесінді дегеніміз не болды сонда? Кесінді дегеніміз түзудің екі нүктемен шектелген бөлігі ғана. Түсінікті ма? Мынау түзу болатын болса, осы түзудің бойынан екі нүкте белгілесек, осы екі нүктенің аралығы не болады? Кесінді болады. Ал енді сәуле деген не болады? Мысалға тағы бір түзу салайық мерге. Бұл бізде түзу, иә, екі жақ шектелмеген, былай шексіз кете береді. Былай да. Енді осы жерден бір нүкте алайық түзудің бойынан. Егер түзудің бойынан бір нүкте белгілейтін болсақ, түзуде екі сәуле пайда болады. Біріншісі мына нүктеден басталып былай қарай кетеді, екіншісі мына нүктеден басталып былай қарай кетеді. Түсінікті ма? Сәуле дегеніміз сонда қандай фигура болды? Сәуле деген қай кезде пайда болады екен? Егер түзуді бір нүктемен бөлген кезде пайда болатын фигура екен. Түсінікті ма? Мысалы қараңдар. Елге бір сәуле салайық. Сәулені салу үшін алдымен оның сәуленің басын салу керек. Мынау сәуленің басы деп аталады. Және сол басынан бастап ары қарай созып сызамыз, иә? Міне. Мынау бізде не болады? Сәуле болады. Мынау сәуленің басы болады. Енді қараңдар. Біздің тақырып қандай тақырып? Координаталық сәуле дейді. Егер мынау жай сәуле, иә? Бұны координаталық сәуле жасау үшін бұдан мынау сәуленің бас нүктесін О әрпімен белгілеп аламыз. Және оның координатасы, О нүктесінің координатасы 0 деп белгілейміз. Сосын мына сәулені неге бөлеміз? Бірлік кесінділерге бөлеміз. Естеріңде болсын, бірлік кесіндінің ұзындығы бірдей болады. Бірлік кесінділердің ұзындығы бірдей болады. Мысалға, былай алайық. Бірлік кесініміздің ұзындығы 1 сантиметрден болсын. Сығышты аламыз. 0-ын неге қоямыз? О нүктесіне қоямыз, иә? Енді 1 сантиметр сайын белгілеу енгіземіз. 1, мынау 2 сантиметр, 3-ші осылай белгілеулер енгіземіз. Қысқа-қысқа қылып. Сонда, мерде пайда болған кесінділер, көп кесінділер пайда болды ғой мерде, иә? Мынау бір кесінді. Көп кесінділер пайда болды. Осы кесінділер не деп аталады? Бірлік кесінділер деп аталады. Бірлік кесінділер. Естеріңде болсын, қайтадан айтамын, бірлік кесінділердің ұзындықтары бірдей болады. Мынердегі мына кесінді, барлықтарының ұзындығы қанша сантиметр болып тұр? Мына жерде 1 сантиметр болып тұр. Енді мынау 0-ден кейін қандай сан бар? 1 ма? Мынау 1 болады. Мына нүктенің координатасы 2 болады. Мынау 3 болады. 4 болады, 5 болады деген сияқты 6, 7, 8, 9, 10 кете береді, иә? Мынаның барлығын жазу міндетті емес. Енді қараңдар, ары қарай шексіз кете бермейміз ғой сәуле дегеніміз, иә? Онда мына сандарды шексіз кете береді. Сол үшін оны шексіздігін көрсету үшін мерге не қойып қоямыз? Стрелка қойып қоямыз. Түсінікті? Ал енді қараңдар. Санақ басын О нүктесі деп белгілеп алдық. Иә? Мына сәуленің бойында біз кез келген нүктені белгілесек болады. Мысалы қараңдар, мен мерге бір нүкте белгілейін. Бұл нүктені бір әріппен белгілейміз. Нүктені латынның бас әрпімен белгілейді, естеріңде болсын. Түсінікті ма? Мысалға F деген латынның бас әрпімен мына нүктені белгілейік. Енді бұл нүктенің координатасы 7-ге тең деп айтады. Ал оны қалай жазады математика тілінде? F нүктесінің координатасы 7. Мұны осылай жазады. Ал бұның оқылуы қандай? F нүктесінің координатасы 7. Координата деген сөз қалай жазылатын? Мерген көріп алыңдар, иә? Координата. Мерге дейін. Түсінікті? Координата. Ал О нүктесінің координатасы қандай? 0. Оны қалай жазамыз? О нүктесі жақшаның ішінде 0. О нүктесінің координатасы 0. Мысалға мерден бір нүкте алайық. S нүктесі деге. S нүктесінің координатасы қалай табамыз? Қараңдар. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 болды ғой, 11, 12, 13. Сонда S нүктесінің координатасы 13 екен. Оны қалай жазамыз? S жақшаның ішінде 13. Оқығанда қалай оқимыз? S нүктесінің координатасы 13. Ал енді қараңдар, осы координаталық сәуледе
мынандай майда сандар дейміз, үлкен үлкен 300 400 мысалы 350 465 деген сияқты 1045 деген сияқты сандарды белгілеуге тура келетін жағдайлар болады. Сонда есептер келеді. Ал оны қалай белгілейміз? Мысалы қараңдар. Бірлік кесіндінің ұзындығын міндетті түрде 1 сантиметр қылып алу міндетті емес. Қатып қалған нәрсе емес. Бірлік кесіндінің ұзындығын өздерің білесіңдер. 2 сантиметр қылып аласың ба? 3 сантиметр қылып аласың ба? Әлде 1 төрге қылып аласың ба? Өзің білесің. Түсінікті ғой? Енді бізде былай болсын. Мысалға бір есеп болсын, мысал келтірейік. Мысалы. Бізге мынандай нүктелер берілсін. А нүктесінің координатасы 70. Б нүктесінің координатасын жерге өтір қылып қояйын. Б нүктесінің координатасы қанша болсын? 50. Сосын С нүктесінің координатасы 25 болсын. Айын қараңдаршы, мына жерде 13, 14, 15, мына дәптердің бетіне 16, 17 арғай сыймай қалайын деп тұр ғой. Егер бірлік кесіндінің ұзындығын қанша қылып алсақ, 1 сантиметр қылып алсақ, түсінікті ғой. Сол үшін мына сандар сыю үшін координатал сәулеге біз координатал сәулені қандай қылып аламыз? Мынандай қылып аламыз, қараңдар. Алдымен бітеміз. Санақ басы, координата басын белгілейміз міндетті түрде. Сөйтіп осыдан оңға қарай мына дәптердің сызығымен сәйкестендіріп сызамыз, түсінікті ғой, аккуратно әдемі болу үшін. Былай қарай сызамыз, сосын не қоямын, мынерге стрелка қоямын, шексіз деген белгілеп. Сосын мынау қандай нүкте? Санақ басы, координата басы, О нүктесі. О нүктесінің координатасы қандай? 0. Енді қараңдаршы, мына жерде 70, 50, 25, бұның барлығы 5-ке бөлінетін сандар ғой, түсінікті ма? Сонда біз бірлік кесіндініміз так былай болсын, мына жердегі 2 төргізді 5 деп алсақ болады, түсінікті ғой. Мысалы қараңдар, ары түсінікті болады. Или даже 1 төргізді 5 деп алсақ болады, түсінікті ма? Жарайды, 2 төргізді 5 деп алайықшы. Қараңдар, 2 төргізден кейін мынау не болады? 5 болады, түсінікті ғой. Сонда мына жердегі бірлік кесінді қаншаға тең деген сөз? Мына аралықта 10 миллиметр бар емес па? Иә, онды мына 5-ке бөлетін болсақ 2 болады. Сонда 2 миллиметр сайын не болады? Бізде бірлік кесінді болады. Бірлік кесіндіміз сонда неге тең екен? 2 миллиметрге тең екен, түсінікті ғой. 3 4 5 мере 5 бірлік кесінді бар. А енді осының әр қайсын көрсету міндетті емес, түсінікті ғой. Мысалы 5 болды. 5-тен кейін қараңдар, 0-ден бастап 2 төргізден кейін 5 болды. Тағы 2 төргізден кейін не болады онда? Тағы 5 болсамыз ғой, 10 болады. Тағы 2 төргізден кейін 15 болады деген сияқты ғой. Нерде не болады? 20. Тағы 2 төргіз 25. Тағы 2 төргіз 30. Тағы 2 төргіз 35. 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85 деген сияқты кете береді ары қарай. Енді осы координаталық сәуленің бойынан мына осы нүктелерді белгілейік. Координатасы 70 болатын А нүктесі қай жерде орналасқан? Мына қараңдар, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70. Мынау бізде сонда координатасы 70 болатын нүкте, яғни А нүктесі. Түсінікті? Координатасы 50 болатын нүкте қайсы? Сонымен былай болсын, ерге 20 деп жазып қояйыншы, қараңдар. 10, 20, 30, 40, 50. Сонда мынау нүкте қандай нүкте екен? Координатасы 50 болатын нүкте. Егер нақты бір нүктені көрсеткілерін келсе, оны немен белгілейміз? Осындай бояп нүктемен белгілейміз. Бұл бізде қандай нүкте? Б нүктесі. Ары қарай С нүктесінің координатасы 25 еді. 20-дан кейін 25 емес па? Сонда С нүктесінің орны мына жерде екен, 25. Түсінікті? Тура сол сияқты, мысалға үлкен үлкен сандар келіп жатса, осылай бүйтіп сығып сығып осылай орналастырсаңдар болады координатал сәулеге. Түсінікті? Тағы бір мысал келтіре салайық. Мысалы деп жазып қояйын ерге. Мысалға Д нүктесінің координатасы 350 болсын. К нүктесінің координатасы 200 қанша болсын? 200 болсын. М нүктесінің координатасы мысалға 100 қанша болсын? 120 болсын. Осыларды белгілеуіміз керек координаталық сәуледе.
Алдымен не салып аламыз, координаттық сәулесі аламыз. Ол үшін координата басын белгілейміз. Және осыдан оңға қарай сәулесі аламыз. Сәуленің оң жағына стрелка қоямыз. Сосын координата басын не деп белгілейміз? О нүктесі деп белгілейміз. О нүктесінің координатасы қандай болады? 0 болады. Бірлік кесінділерге бөлуіміз керек. Енді мынаны қараңдаршы, барлығы неге 10-ға бөліне ма? 10-ға бөлінеді. Так. Ал егер қараңдаршы, мынаны 10, 20, 30, 40, 50, 60 деп санайтын болсақ, жерде 350, 200 дегендер сия ма? Сиймайды. Сол үшін жерде екі түргізден кейін 10-ды алудың қажеті жоқ. Сол үшін бір түргізден кейін 10-ды алайық, иә? Бір түргізден кейін не болады? Жерде 10 болады. Екі түргізден кейін не болады онда? 20 болады. 3, 4 түргі, тағы да 2 түргізден кейін, иә? 0-ден бастап 2 түргізден кейін 20 болды. 20-дан бастап 2 түргізден кейін тағы да не қосылады? 20 қосылады. 40 болады. Тағы да 20 қосылады, мынау 60 болады деген сияқты, иә? Осылай-осылай бөле берейік. Так. Сонымен не болып жатыр мына жерде? Әрбір 2 түргіз сайын 20 қосылып жатыр. Енді қараңдар. Мына кішісінен бастайық. Координатасы 120 болатын M нүктесі қайерде орналасқан? 60, 20 қосамыз. Мына жерде 70 болды ғой. 80, 90, 100, 110, 20. 20 болатын нүкте, координатасы 120 болатын нүкте мына жерде орналасқан? Ол бізде M нүктесі. Координатасы 120. Келесі. Координатасы 200 болатын нүкте. Не болатын ол? 130, 140, 150, 160, 170, 180, 200. Иә? Мынау бізде координатасы 200 болатын нүкте, К нүктесі. Координатасы 350 болатын нүкте. 220, 240, 260, 280, 300, 320, 300, не болады, 340, 350 мына жерде орналасқан екен. Түсінді ма? Сол үшін мынаны сәл созуымыз керек екен. Бұл созып жібереміз. И мына жерде қай нүкте орналасады? Д нүктесі. Д нүктесінің координатасы 350 болады. Түсінікті ғой? Жақсы.